Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы және Самал Жантемір. Америка халқы өз таңдауын жасады. Құрама штаттардың 46-шы президенті болып, 78 жастағы демократ Джо Байден сайланды. Саясаткер қанша дауыс жинады? Оған кім дауыс берді? Тілшімізден білейік. Ақштағы басты саяси дода өз мәресіне жетті. Демократтардың атынан сайлауға түскен Джо Байден Дональд Трамптан басым түсіп, сайлауда жеңімпаз атанды. Американың бұрынғы вице-президенті 290 дауыс жинады. Ал Трамп болса небәрі 214 дауысқа ие болған. Америка, олы мемлекетіміздің басшысы ретінде таңдағандарыңыз мен үшін мәртебе. Алда қиын жұмыс тұр. Маған не басқаға дауыс бергендеріңізге қарамастан, мен барлық америкалықтың президенті болуға уәде берем. Маған артқан сенімдеріңізді ақтаймын. Жалпы бұлғы сайлау ерекше өтті. Ерекшелігі сол, ол ел тарихындағы ең қымбат саяси шара болып отыр. Оған 14 миллиард доллардан астам қаражат жұмсалған. Бұдан бөлек індетке байланысты адамдар өз таңдауын сайлау учаскелеріне ғана жасап қоймай, алдын ала пошта бөлімшелер арқылы да дауыс беруге мүмкіндік алды. Бірақ Трамп бюллетень арқылы дауыс беруге күмән келтіріп, заң бұзушылықтың барын алға тартты. Нәтижелер бұрмаланды. Бұл ақыш халқын алдау. Бұл ұят нәрсе. Біз сайлауда жеңуге дайындалдық. Шыны керек, біз жеңдік. Нәтижелердің бұрмалануына қатысты оқиғалар заңға сәйкес тексерілуі тиіс. Біз жоғарғы сотқа жүгінеміз. Мұндай айыптар негізсіз, бірақ осындай күдік күмәнді күткеміз. Дегенмен біздің сайлау процесіне атсалысқан азаматтар өте көп жұмыс істеді. Еріктілер, қызметшілер, ұлттық гвардия коронавирус індеті таралған өте қиын уақытта өз міндеттерін абыроймен атқарып жүр. Сондықтан негізсіз айыптауға көңіл аударудан жалықтық. Егер қажет болса, бюллетендерді қайта санасын. Біз оған қарсы емеспіз. Қалай болғанда да екі үміткер жеңіске жету үшін әуелден ақ сайлаушылар алқасының кемінде 270 дауысын жинауға ұмтылды. Алайда сайлаудың тартысты болғаны сонша тараптардың соңғы күресі Невада мен Солтүстік Каролина, Пенсильвания, Висконсин мен Джорджия және Мичиган штаттарында өрбіді. Демократтар да республикашылдар да осы бір құбылмалы штаттардағы жағдайды басты назарда ұстады. Бірақ ақыр соңында бәйгені Байден алды. Адамдар өз таңдауын жасады. Олар бізге таза әрі сенімді жеңіс әкелді. Біз 74 миллионнан астам дауыс жинадық. Бұл ел тарихында президент үшін берілген ең көп дауыс. Американың жетекші бұқаралық ақпарат құралдары сайлауда Байденнің басым түскенін хабарлағаннан кейін Трамп та қалыс қалмай Твиттердегі парақшасында өзінің жеңіске жеткенін жазды. Жалпы президент болған 4 жыл ішінде Трамп тек әлеуметтік желілердегі мәлімдемелермен ғана есте қалған жоқ. Ол ақыштың көші-қон саясатын қатаңдатты. Қытаймен сауда соғысын бастап, жақтастарына қатысты тергеу жүргізді. Импичмент пен коронавирус мәселелері тағы бар. Бұл сайлаудағы ең жаманы коронавирус болды. Вакцина туралы хабар әлі де жоқ. Менің ойымша ел дұрыс таңдау жасады. Сондықтан мен алдағы 4 жылда не боларын асыға күтемін. Сайлау кезінде берген уәдесі орындалады деп үміттенемін. Ақыш тарихындағы ең қарт президент атанған Джо Байден қарашаның 20-сында 78-ге келеді. Ол Барак Обама ел басқарған кезде Ақыштың вице-президенті қызметін атқарды. Ал 1973-2009 жылдар аралығы Делавер штат атынан Ақыш сенаторы болды. Жұлдыз Атагелдиева, Ғани Мұқашұлы, Хабар 24. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Америка Құрама Штаттарында өткен президент сайлауында басым түскен Джо Байденді құттықтады. Ол өзінің Твиттердегі парақшасына арнайы хабарлама қалдырған. Қазақстан президенті Джо Байденге жылы лебізін жеткізіп, алдағы уақытта екі ел арасында жемісті ынтымақтастық орнайтынына сенім білдірді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та Джозеф Байденді ақш президенті лауазымына сайлануымен құттықтады. Жеделхатта 2010 жылы Вашингтонда ядролық қауіпсіздік жөніндегі саммит аясында өткен кездесуде, сондай-ақ олардың арасындағы телефон арқылы болған келіссөздерді жылы сезіммен еске алатынын атап өтті.
Тұңғыш президент Қазақстан мен Ақш арасындағы кеңейтілген стратегиялық серіктестік әрі қарайда екі елдің игілігі жолында нығая беретініне сенім білдірді. Елде вирус жұқтырғандардың тең жартысы Шығыс Қазақстанда. Бұл аймақта сырқатқа шалдыққандар саны күн сайын 350 адамға көбейіп отыр. Жағдай ауыр науқастарда қатары арта түскен, өңірге арнай барған премьер-министр Асқар Мамин осыған байланысы селекторлық кеңес өткізді. Эпидемиологиялық ахуалды саралап қабылданып жатқан шаралар жайын білді. Облыс бойынша 3200-ден аса инфекциялық орын дайындалып, 30 стационар жұмыс істейді. Қазір олардың жүктемесі 23-27%. Науқастарға 600-ге жуық мобильді бригада қызмет көрсетеді. Медициналық мекемелер 346 өкпені жасанды желдету аппараты және 1100-ден астам оттегі концентратормен қамтамасыз етілген. Аурудың аса жоғары көрсеткіштері Өскемен және Семей қалаларында байқалып отыр. Осыған орай, үкімет басшысы санитарлық талаптарды түсіндіру және олардың сақталуын бақылау, алғашқа медициналық санитарлық көмекті нығайту, медициналық мекемелерді білікті кадрлармен толықтыру үшін жағдай жасау бойынша жұмысты күшейтуді тапсырды. Мал басын көбейту мүмкін емес, себебі жайылым тапшы. Алматы облысындағы Шырын ауылының шаруалары осылай деп шағымын айтты. Одан бөлек, жүзім шаруашылығыда дамымай тұр. Суға тариф жыл сайын өсетіндіктен жүзім алқабы 2 есеге кеміген. Мал азығын дайындауда да қиындықтар көп. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. 1973 году вот одна эксплуатация дали, вот эта лотковая сеть. Тогда мы эксплуатировали. После развала Советского Союза она осталась так. Алқапқа су жеткізетін магистральды каналдың жөндеу көрмегеніне біраз жыл болған. Бұрын Шырында 700 гектар жерге жүзім егілетін. Қазір бұл алқап екесеге азайды. Су бағасы қымбаттап, шығынымыз көбейді, шаруашылықтан пайда жоқ дейді дихандар. Бұрын біз 12 рет түсетін едіміз суды. Қазір біз 3 рет, 4 рет, ең көп 5 рет ұстап жатырмыз. Уже урожай жоқ, урожай қымбат үшін солай болды. Сол үшін жерлер, кейбір жерлер құрып кетті. Су шаруашылығы мекемесінің басшысы болса, суға бекітілген тариф онсыз да төмен дейді. Айтуынша, қызмет көрсетуге жұмсалатын шығын одан да көп. Ал ортақ тарифті республикалық монополияға қарсы комитет бекіткен. Арзан тариф сұраған шаруалар өнім бағасын аспандатып жіберді дейді. Антимонопольный комитет бізді 2018-ден тартып бекітті 5 жылға. Жыл сайын 5 тиын көтеріліп тұрады. Өйткені жаңа айтып кеттім ғой, менің заттың бәрі қымбаттап жатыр. Продукты болсын, киім-кешек болсын. Крестьяндардың 1 килограмм виноград өзіңіз білесіз қанша. Бір түк люцерне қанша, былтыр қанша оған, биыл қанша. Биыл 1200-ден сатты. А жүгеріміздің былтыр 47-ден өткізсек, биыл 80 теңгеден өткізіп жатыр жүгері. Өсімдік шаруашылығы тұралағаннан кейін мал басы азайып кеткен. Себебі жемшөп дайындау қиын, әрі жайылым тапшы. Менің 5 сиырым бар. Со амал жоқ, соларын бағамыз, жетпесе сатамыз, сүт аламыз. Жаздың кезінде оны тұтпаймыз біз, жер жоқ. Қосу жөреміз. Сату ішеміз, онда сауатын сиырлар бар, жер жоқ, жайылым жоқ. Жалпы бүгінгі күнде Шырын ауылында 715 гектар жайылым жері тіркелген. Сол ауылдың малдары жайылу үшін, жаңағы малының көбеюіне байланысты біз мемлекеттік запас жерден 208 гектар жерінің жоспарын жасап, резерв алып қойдық. Енді жаңағы елді мекен шекарасын өзгерту үшін үкімет жақтан қаржы бөлінген жағдайда қосымша жаңа 208 гектар жеріне біз қосымша шығарып беретін мүмкіндігіміз бар. Пайдаланылмай жатқан 693 гектар жер биыл ауданның резервіне қайтарылған. Оның ішінде жайылым алқапта бар. Ақсәуле Байменшина, Гүлнар Жантасова, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Таразағы тек тұрмас этно-тарихи кешеннің маңайы зиратқа айналып барады. Оның аумағы жылдар өте келе ұлғайып кеткен. Қазір қала ардагерлері туристік нысан тұрған жерге мәйіт жерлеуді тоқтатып, басқа жерден орын бөлуді сұрап отыр. Алайда ақсақалдардың бұл бастамасына жергілікті билік құлақ аспай келеді. Ал қариялар бұлай жалғаса берсе, тек тұрмастың алып мүсіні тұрған кешен моланың ортасында қала ма деп алаңдайды.
Тектурмас алқабындағы мына жер христиандарды жерлеуге бөлінген. Мұндағы зираттар 50-ші жылдары пайда болып, бүгінгі күнге дейін жалғасып келеді. Этнотарихи кешен салынбай тұрып, бұған ешкім аса мән бермеген. Туризм нысаны бой көтергелі, тарихи нысанды көруге адамдар жиі келетін болған. Ардагер Жақсылық Досаев енді мұнда мәйіт жерлеуге заңмен тыйым салып, басқа жерден орын бөлу керек деп санайды. Қазір аумақты толықтай қоршауды талап етіп отыр. Ақсақал бұл мәселені көтеріп, әкімдікке талай рет барған. Біздің сұранатымыз қалалық облыс әкімдерден мынаны қоршап, осыған жаңағы бұдан арты арғырай запрет жасауына жерлемені сұранамыз. Қағаз жүзінде екі-үш рет апарып жазғанбыз, бергенбіз, ешқандай результат болмай жатыр. Мінекей бүгін көріп тұрсыздар, мен енді бір жарым ай деген келсеңіз, мына біздің әулиеата бабамыз осылардың орнына қалып тұр. Бұл жерде зиратқа деп бөлінген 100 гектардан астам жер бар. Жерлеу рәсімін өткізуге заңмен тыйым салынбаған. Алайда арнайы рәсімдік қызмет көрсету мекемесіне жаппай жерлеуді тоқтату жөнінде ауызша ескертілген. Ондағылар әкімдіктен шешім шықпайынша жерлеуге тыйым сала алмаймыз деп отыр. Сонда ұсыныс бізге келтірген. Бірақ қолымызда ешқандай қағаз жоқ, бізге берген жоқ. Мен сұрадым, бізге қағаз беріңіздер. Адам қайтыс болған кезде біз жоқ, жер жоқ деудің алдында біз оксилиге қаланың әкімінің қағазын көрсетуіміз керек. Ал әкімдіктегілер қала маңында жер тапшы екендігін алға тартады. Сондықтан ол маңға жерлеуге жуық арада тыйым салына қоймайды деп отыр. Ол үшін бізде бастапқыда басқа орын, тиісті орын анықтауымыз керек қой бастапқыда. Қала аумағынан ондай орын қазіргі уақытта жоқ. Бұған дейін бұл мәселе көтерілген 2016-2017 жылдары, яғни жаңа тектұрмаста зиратты қоршау мәселесі. Бірақ ол жер кезде жаңа тиісті қаржы көлемі болмауына байланысты кейінге қалдырылған. Қазір тектұрмас этнотарихи кешенінде құрылыс жалғасып жатыр. Жуырда мұнда жаңа нысандар салынып, көркейе түспек. Қоғам өкілдері бұған дейін мәселені шешіп, бір жағына шығармаса, тарихи кешен моланың ортасында қала ма деп алаңдап отыр. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Тараз, Хабар 24. Қарағанды облысында қазақтың төл өнеріне қызығатын өзге этнос өкілдерінің қатары артып келеді. Олар ғасырлар бойы ұрпақтан ұрпаққа жеткен киіз, текемет басу, ұлттық киім тігу сынды қолөнер түрлерін еркін меңгеріп, тіпті әлемдік аренадағы көрмелерге қойып жүр. Бұл шара әу баста Қазақстан халқы ассамблеясының қазақтану мәдени ағартушылық жобасының аясында басталған. Дарынды этнос өкілдерімен өңірдегі әріптестеріміз жүздескен еді. Ивона поляк, Евгения орыс, Зинаида белорус. Бірақ олардың басын аядай бөлмеге қазақтың қол өнері біріктіріп отыр. Олты өзге демесеңіз жүн түтіп ұршық үйіру қалай берді. Олардан мынандай әсем туындыны жасап шығаруды қайғайсы болмасын жақсы меңгерген. Бұл достықтың алмынау бейбітшіліктің нышаны. Түр түсімен өңінде табиғи қалпы сақталған. Фантазияңмен түйсігің не десе соны жасап шығаруға болады. Қолдарыңда бейімделіп алады екен. Қазақ өнері бізді әбден баурап алды. Евгения негізінен суретші, бірақ соңғы 6 жылда аңсары қазақ мәдениетіне ауыпты. Достық үйінің кіреберісіндегі бір қол түгелмен суретші мен оның шәкірттерінің шығармашылығына арналған. Қазақтың бұл қолөнері кім-кімді болсын тәнтетеді дейді ол. Өзге ұлт өкілдері мұнда тегін болған соң емес, қызықты болған соң, жанына жақын болған соң келеді. Соның арқасында жақсы нәтижелер бар. Суреттерді Венада, Австрияда өткен көрмелерде қойдым. Шетелдіктерге бұл дүниелер ерекше қызық. Жарты сағат, бір сағат тапжылмай тұрып қарайды. Оларға біздің ұлттық нақыш ерекше қызықты. Биыл Евгений Шульцтің қазақ мәдениетін дамытуға қосқан үлесін Қазақстан Республикасының президенті де жоғары бағалаған. Нәтижесінде ол Қазақстан халқы ассамблеясының 25 жылдық мерейтойы медалімен марапатталыпты. Алда қолөнер туындыларын әлемнің өзге де елдеріне апарып көрсетуді мақсат етеді. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.